Джимон Групп корпорациясының бірінші түрлі табысы тек қана реферальный бонусты ғана айтамын. Реферальный бонус Джимон Групп корпорациясының 5 ұрпақтан түседі, то есть 5 уровеньнан түседі. Джимон Групп корпорациясының бірінші түрлі доходының өзінен сіздер айына жоқ дегенде 500 мың теңгеден бастап 5 миллион теңгеге дейін табасыңдар. Дұрыстар. Дұрыс естідіңіздер. 500 мыңнан бастап 5 миллионға дейін. Оны не үшін айтып жатырмын? Басқа жүйелі маркетингтарда оның реферальный бонусын қосыңыз, командный бонусын қосыңыз, бинарный бонусын. Үшінші түрлі табысы даже за уровень немесе матчинг бонусын қосқан кезде біздегі бірінші түрлі табысы 5 ұрпақтан түсетін табысқа жетпейді. Соны мен сіздерге салыстырмалы түсіндіріп айтамын. Джимон Групп корпорациясының алғашқы ерекшелігі бірінші классика накопительный, екінші вход доступны. То есть бұл жаққа кіру құны жеңіл. Зейнеткер де кіре алады, студент те кіре алады. 30 мың 75 теңге саласыз, өміріңізде бір-ақ рет, одан кейін бұл компания ай сайын ақша салмайсыз, ай сайын активация жасап тұр, немесе личниктер активация жасап тұрсаң шарт қоймаған. Өзіңіз салған ақшаңызға керекті өнімді аласыз. Өзіңізге керекті өніміңізді ала тұрып, Джимон Групп корпорациясы сізге тегін франшизасын береді, то есть маркетинг жүйесін береді, жақсы табыстауға керемет мүмкіндікті береді. Енді өзіңіз ең минималмен кірдіңіз, аз суммамен кірдіңіз, өзіңізде 3 досыңыз шақырдыңыз, оларды аз суммамен кірді, 10% дәрежемен тіркелді. Бірінші шақырған адамыңыз, мына адамыңыз. Өзінің 2 адамын шақырады. 10% дәрежемен бір адам, 20% дәрежемен бір адамын шақырады. Ол кісі автоматты түрде өзі 20%-ға көтеріледі, сіз болсаңыз 20%-ға көтерілесіз. Екінші адамыңыз, 20% мен 2 адамын шақырады, оны шақырған адам 20%-ға, сіз болсаңыз, бұна тұрған сіз, сіз болсаңыз 30% дәрежеге көтерілесіз. Бірақ кірген суммаңыз өзгерген жоқ. Тағы да көрсетемін. Мына тұрған кісі, өзінің 2 адамын шақырды, 30% мен. Ол өзі 30% дәрежеге көтерілді, оның үстіндегі адам 30% дәрежеге көтерілді, сіз болсаңыз 40% дәрежеге көтерілдіңіз. Бірақ кірген суммаңыз өзгерген жоқ. Жаңағы сөзіме дәлел осы. Өміріңізде бір-ақ рет қана ақша саласыз, бұл компания, одан кейін еш уақытта ақша салмайсыз. Бірақ ай сайын миллиондаған күшті табыс табасыз. Басқа компаниялар секілді ай сайын табыс таппасаңыз да, тапсаңыз да ай сайын активация жасау керек деген шарт қоймаған. Бұл жақта активация при маржинальной активация. То есть тапқан табысыңыздың тек қана осы бірінші түрлі табысы реферальный бонустан тапқан табысыңыздың 10% балл за повторную покупку, то есть депозитке жинақталып отырады. Мысалы, бірінші айда 500 мың тапсаңыз, 450 мың карточкаға шешіп аласыз, 50 мың теңгесіне тек қана депозитін шотқа жиналып отырады. Миллион теңге тапсаңыз, 900 мың теңгесін шешіп аласыз, 100 мың теңгесі депозитін шотқа жинақталып отырады. Ол жерде сіз 40% скидкамен, 100 мың теңгеге, сіз 180 мың теңгенің товарын аласыз, и компания товарооборотты 180 мың теңгеге есептейді. Түсіндіңіздер ғой? Товарооборот дәл осылай жинақталады. Түсіндіңіздер ме? Енді қараңыздар. Қаласаңыз да, қаламасаңыз да 60% дәрежеге шығасыздар. Өйткені бұл жақта ең үлкен статус 60% дәреже. Бұл жақта бүкіл товарооборот жинақталады, накопительный, күймейді. Сіз 50% дәрежеде тұрған бір партнердің өзіне бір адамын шақырса, ол өзі 50%-ын алады. Бірақ 50% бен 60%-ның арасында 10% айырмашылығы бар, осы 10%-ын сіз аласыз. Енді қараңыз, басқа компанияда мынау сіз, сіз өзіңіздің личнигіңізден тек қана 10% аласыз. Бірақ екінші линиядан 7%, үшінші линиядан 5% деп пайыз құны азайып кетеді ғой, бұл жақта азаймайды. Глубинасынан 3 адам тіркелсе де, сіз әрқайсынан 10% аласыз. То есть әрқайсынан 11 мың теңгеден 33 мың теңге аласыз. Осы 50% дәрежеде тұрған адамның командасы бір айдың ішінде 351 контракты жасаса, продажа жасаса, әрқайсынан 10%-дан 3 миллион 861 мың теңге табыс табады. Көрдіңіз бе? Ал басқа жүйелі маркетинг жүйесінде сетевой маркетингті реферальный бонус одноразовый. Шақырған адамнан бір-ақ рет 10% аласың, одан кейін алмайсың. Ал бұл жақта 50% дәрежедегі партнеріңіз 60% дәрежеге шығам дегенше, ол кісіден 3 миллион 861 мың теңге табыс көресіз. Осыны міне реферальный бонус, осыны міне маркетинг деп айтады, осыны міне франшиза деп атайды. Екінші адамыңыз 40% дәрежеде, ол өзінің бір адамын шақырады, өзіне 40% 45 мың теңге түседі. Бірақ 40% бен 60%-ның арасында 20%
разница бар, осы 20%, 22 мың теңге сізге түседі. Осы 40%-лық дәреже тұрған партнердің глубинасынан 3 адам тіркелсе де, әр қайсысынан сіз 20% разница аласыз. То есть 66 мың теңге табыс, әр қайсысынан 22 мың теңге. Осы 40%-лық дәрежеде тұрған партнеріңіздің командасы бір айдың ішінде 140 контракты, 140 продаж жасады ма, әр қайсысынан 20%-дан 22 мың теңгеден 3 миллион 80 мың теңге табыс табасыз. Қайталап айтам, мынау сіз мына адамды шақырсаңыз, сіз бір-ақ рет қана реферальный бонус $20 аласыз. Ал бұл партнеріңіз 60%-лық дәрежеге шығам дегенше сіз қаншама табыс тауып жатсыз. Көрдіңіз бе? Осы нәрсені ескеріп қойыңыз. Жаңағы 40%-лық дәреже тұрған партнеріңіз 50%-лық дәрежеге көтерілді. Осы 5 ұрпақтан түсетін табыстың өзіне бізде компанияда, Жимун Груп корпорациясында 4 айдың ішінде однокомнатный, двухкомнатный квартираның ақшасын тауып жатыр. Жоғар жақтағы мынау сіздің тауып жатқан табысыңыз. Осыны сіз қазір есептеп отырыңыз. Түсінікті ғой? Ары қарай 30%-лық дәрежеде тұрған партнеріңіз өзінің адамын шақырады, өзіне 30% 35 мың теңгесі түседі, сізге де 30% 33 мың теңгесі түсті. Енді қараңыз, глубинасынан қанша адам тіркелсе де, әр қайсысынан 30% аласыз. Түсіндіңіз бе? Енді қараңыз, бұл кісінің командасы бір айдың ішінде, например, 14 контракт, 14 продаж жасады деп айтайық, әр қайсысынан 30%, 33 мың теңге, 462 мың теңге табыс таптыңыз. Түсіндіңіз бе? Енді қараңыз, 30%-лық дәрежеде тұрған партнеріңіз 40%-лық дәрежеге көтерілді. Ары қарай 20%-лық дәрежеде тұрған партнеріңіз өзіне бір адамын шақырды, 25 мың теңге түсті, бірақ табыстың көбі 40% сізге түседі. Түсіндіңіздер ме? Сізге түседі 44 мың теңгесі. Осы 20%-лық дәрежеде тұрған адам 5 ұрпағынан да сіз әр қайсысынан 40% аласыз. Түсіндіңіз бе? Командасы бір айдың ішінде, бір аптаның ішінде, бір күннің ішінде разница жоқ. 4 адам шақырды ма, әр қайсысынан 44 мың теңгеден 176 мың теңге табыс түсті. 8 миллион теңге, ойлаңыз енді, есептеңіз. Сіздің шақырған 4 линияңыздан общий сіздің тапқан табысыңыз 8 миллион теңге, әріптестер. 8 миллион теңге деген мен сіздерге айтайын. Орал қаласынан, Тараз қаласынан бір комнатты квартира сатып алатын мүмкіндік. Түсіндіңіздер ғой? Мен әлі бірінші түрлі табыс реферальный бонусты айтып жатыр. Жимун Груп корпорациясының маркетингі 60%-лық дәрежеге шыққанша тек осы бірінші түрлі табыстың өзінен сіз айына 500 мыңнан бастап 5 миллионға дейін тауып отырасыз. Басқа компанияның 6 түрлі доходын қосқан кезде старттан алғашқы бірінші айдың өзінен сіз, екінші ай, даже үшінші айдың өзінен сіз бұндай табыс таппайсыз. Ал бұл жақта бірінші айдың өзінен 5 миллион, 4 миллион, 3 миллион, 2 миллион ойланбай табасыздар. Түсінікті ғой? Енді қараңыздар. 60%-лық дәрежеге шыққаннан кейін уақытқа шектеу қоймаған. Ойлап қалмаңыздар, 60%-ға бір 3 айдың ішінде шығу керек, 4 ай. Уақытқа шектеу қоймаған. Статусный болезнь, звездный болезнь жоқ бұл жақта. Жұлдызға байламаған. Басқа классикалық компаниялар бар, Жимун Груп сияқты деп келіп, жұлдызға байлап тастаған. 6V деп байлап тастағандар бар. 6V шықпайынша сен жоғарғы статустың таппайды. Бұл жақта статусын ешқандай болезнь жоқ. Маркетинг толық разбор менен келіп тыңдаңыздар. Мен сол кезде түсіндірем, жекеме шығыңыздар. 60%-лық дәрежеге шыққаннан кейін сізде осы бизнесті жасауға деген екінші дыханияңыз, желанияңыз одан сайын ашылады. Неге? Өйткені өзіңіздің жеке әр шақырған адамыңыздан 60% аласыз. Бірақ ол ең қызығы жеке шақырған адамыңызда емес. Бұлардың шақырған адамдарынан тапатын табысыңыз. Енді қараңыз, мына жерде 0 болып тұр ғой қазір сізде. Енді осы жерде мен сізге есептеймін қазір қанша табыс табатыныңызды. Бірінші шақырған адамдарыңыздан сіз 52.400 теңге алдыңыз. Әрқайсынан 13.100 теңге алды. Олар самый минималка 30.075 теңгемен тіркелді. Бірақ бұлар енді өздері 20%-лық дәрежемен адамдарын шақырып жатыр. Әрқайсысы өздерінің 4 адамын шақырады, 20%-лық дәрежемен. Өздеріне 10% ғана түседі, бірақ сізге екінші уровеннан 50% түседі. 16 адамды көбейтіңіз, 55 мыңға 780 мың теңге табыс сізге түсті. Көрдіңіз бе? Енді қараңыз. 20%-лық дәреже тұрған партнерларыңыз өзіне бір адамын шақырады, міне қараңыз. 20% өзіне түсті, бірақ 20% бен 60%-ның арасында 40% разница бар. Осы 40% сізге келіп түсті. 64 адамды көбейтемін 45 мың теңгеге 2 миллион 780 мың теңге табыс түсті. Енді қараңыз.
30% дәрежеде тұрған партнерлар өзіне шақырады, 30% түседі. 30% түседі. Сізге де 4-ші уровеньнан 30% түседі. Осы кезде 256 адамды көбейтемін. 35 мыңға 8.960.000 теңге табыс түседі. Мен жаңа айтып отырмын. Тек қана бізде 5 ұрпақтан түсетін табыстың өзінен, 5 ұрпақтан табыстың өзінен, бірінші айдың өзінен 500 мыңнан бастап 5 миллионға дейін табады. Түсінікті ғой? Енді қараңыз. Жоғар жақта мынау сіздің общий тапқан табысыңыз. Міне. Мына тұрған сіздің табысыңыз. 12.772.400 теңге. Однокомнатный квартираны сатып алуға мүмкіндік бар, тек қана бірақ бірінші түрде табыс. Мен әлі 5 ұрпақтан түсетін 5-ші уровеньді есептеген жоқпын. Мен 4 ұрпақтан түскен табысыңызды ғана есептеп отырмын. Түсіндіңіздер ме? Сондықтан Жымын Групп корпорациясында 60-қа шықпай 2-ші түрлі табыс командный бонус ала алмайсың деген адамдарға бірден жауабым. Командный бонус ол аты айтып тұр, командаңыз үлкен болған кезде ғана күшті табыс түседі. Жымын Групп корпорациясының маркетинг алгоритмі өте ерекше. Партнерларымыз ақшасы қалмасты бірінші түрлі табыстың өзінің маржаны өте көтеріп болған. Сондықтан бұл маркетинг жүйесінің алгоритмі 10 жылда бір Қазақстанға өзгеріс алып келген маркетинг жүйесі. Мен тек қана бірінші түрлі табыс осы тек реферальный бонуспен ғана тоқтаймын. Екінші түрлі табыс ол командный бонусты мен отдельно түсіремін. Түсінікті ғой? Есептей білетін адамға цифр адамды еш уақытта алдамайды. Заман өзгерген сайын рынок өзгереді, заман өзгерген сайын маркетинг өзгереді, достар. Сондықтан традиционный методпен қалып қалған QNET-тің маркетингін, Oriflame, MV-дің маркетингтерімен салыстырып жүрмеңіздер. Ондай заман өтіп кетті өзі. Бинарный маркетингпен еш уақытта істемеңіздер. Өйткені реферальный бонус одноразовый, бинардан түсетін табыс одноразовый. Өйткені повторный заказ еш уақытта бинардан өтпейді. Он линиялы классикадан өтеді. Матчинг бонус тоже одноразовый, потому что матчинг бонус только бинардан ғана қанша табыс табасыз, сол кезде ғана матчинг бонус есептеледі. Ал повторный заказ еш уақытта бинардан өтпейді. Классикалық маркетингқа маған жауапкершілік ала білетін мықты лидерлар әлемдік деңгейде керек. Қырғызстан, Өзбекстан, Россия, Қазақстан, Монголия, Қытай елінен, Әзербайжаннан, Тәжікстаннан үлкен мықты лидерлар керек. Сондықтан жекеме шығыңыздар, міндетті түрде маркетинг план бойынша толық разбор жасап беретін болады. Сау саламатта болыңыздар.